Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемдік сахнадағы салмақты саясаткер екені мәлім. Тәуелсіздік алған аз жыл ішінде елімізді экономикасы тұралаған, қарызға белшесінен батқан мемлекеттен аймақтағы көшбасшы, әлемдегі жылдам дамушы елдердің қатарына қосуы әлем қауымдастығы алдында елеусіз қалмады. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың болмысында ашықтық, адалдық, өзіне тартушылық және адам сүйгіштік қасиеттер тұнып тұр. Ол тарих пен бүтін қазақ жұртының алдындағы жоғары жауапкершілік сезімін ешқашан жоғалтқан емес. Ұлттың ұйтқысы бола білген ол аз ғана уақыттың ішінде Қазақстанды посткеңестік кеңістіктегі дамыған елдердің қатарына енгізді. Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық саладағы табыстары үлгі аларлық. Мұндай нәтижелерге тек нағыз көшбасшы ғана қол жеткізе алады. Бұл ретте Нұрсұлтан Әбішұлының өз ұлтының теңдессіз көшбасшысы екеніне шүбә жоқ. Қазақстандағы және жалпы өңірдегі жаңалықтарға қарап отырып, қол жеткізген жетістіктерге таң қаламын. Сіз қазір болашақ ұрпақтың жақсы өмір сүруі үшін іргетас қалаудасыз. Алда қандай кедергі күтіп тұрса да, осы игі бастамаларды бағдар етсеңіз, ешқашан ұтылмайсыз. Еуропалық комиссия Қазақстанның Еуроодақпен әріптестік орнатудағы талпынысын қолдайды. Сондай-ақ біз Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіру жоспарын толықтай қолдаймыз. Бұл тек Қазақстанға емес, Еуропаға да, өзге елдерге де жақсы болар еді. Себебі сіздердің елдеріңіз Еуразиядағы белді мемлекет.